Не айтасын. Саған қатысты көптеген ақыл кеңестер беріліп жатыр, ашынып жатырмыз, күйініп жатырмыз, қызғанып жатырмыз. Соншама қазақтың еркегі сені. Көпісіне қызық болып жатыр ғой, аяның таңдауы қалай болады екен деп. Не болмаса да өзім таңдауым, және де өзім білем, менің өмірім, және де маған ақыл айтатын әкешем бар. Сіздердің ақылдарыңыз әрине орынды, және де оған да құлақ асам, әрине. Бірақ ол кісіні мен шақырған жоқпын, ол кісі мен таңдап келді, соны түсінсе екен деймін халық. Және де қандай таңдау болмаса да мені қолдайды, түсінеді деген ойдамын. Дұрыс. Және де мен қуанып отырған бір мәселе бар, және мен өкініп отырған бір мәселе бар. Қуанып отырғаным бұл жағдай қазақ жігіттерін оятты. Ойбай, қазақтың қызы кетіп қалуы мүмкін екен ғой, құдай-ау, өзіміз кішкене көз салайықшы, өзіміз жібермейікші деп кішкене оянды, ой оянды. Бұл да бір әсер ғой деп ойлаймын. Және де осы ұлтын сүйу осыдан көрінет деп ойлаймын негізінде. Мен жалпы ұлтшылдық мәселесіне қарсымын жалпы. Мен үшін ұлтшылдық, ұлтты сүйу деген не? Ол мысалы неге шетелде телефон шығарады, ал Қазақстанда шығармайды. Мен бүкіл өмірімді осы телефон индустриясына арнаймын деп, бірдеме жасау, ол ұлтын сүйу деген сөз. Ал мен сенен артықпын, өйткені мен қазақпын деу, ол ақымақтық деп ойлаймын. Жаман ұлт болмайды ешқашанда, осыны естеріңізде сақтап алсаңыздар, жаман адамдар болуы мүмкін. Жаңағы Бауыржанның сөзі менің ғана емес, тіпті оңтүстік Кореяда өмір сүретін қазақтардың да намысына тиіп кетіп жатыр. Олар не жейді, олар не киеді, олардың өмір сүру әдісі, тәсілі қандай? Ол сенің жұмысың емес, Бауыржан, иә? Біріншіден, үйткені өздеріңіз ойлансаңыздар, жаны жанатта болсын, бірақ қазақтың мақтанышына айналған Денис Тен деген ұлымыз болды. Өкінішке қарай болды. Қазақтың туын көкке көтерді талай олимпиадаларда, және қазақтың атынан шықты. Қайсымыз сол кезде Денис Тен біздің отандасымыз емес деп ортаға шығып едік. Бәріміз мақтандық, бәріміз қуандық. Бірақ сол қазақтың мақтанышын 100 мың теңге тұратын бір айна үшін пышақ ұстап, қатыгездікке барған қазақтар болды. Басқалар емес. Қайсымыз ортаға шығып, ой бай масқара, бұлар не істеп жатыр дедік. Әрине, олар өз жазасын алып жатыр. Бірақ бұл да бір дәлел. Менің ойымша. Жаман ұлт болмайды, расымен. Жаман адамдар ғана болады. Және де Денис сияқты өз еңбегін өзінің отанына сіңіретін азаматтар болады. Қандай ұлт өкілі болса да, мен Қазақстанда туылдым. Және мәнерлеп сырғанаудың үлкен бір дәрежесін, үлкен мектебін қалыптастырып кетті. Және бәріміз сол үшін рахмет айтамыз. Ертең осы Денистеннің ізін қуалап, қаншама қазақтың балалары мәнерлеп сырғанауға барады. Өйткені ол үлгі көрсетті. Мәнерлеп сырғанау арқылы өзіңді әлемге танытуға болатынын көрсетті. Жетістікке жету мүмкіндігін көрсетті. Ертең Қазақстаннан шыққан әр чемпион Денис Тенге рахмет айтады. Бұл да бір дәлел. Я Наргиз айта ғой. Біз дұрыс түсінгендерде бар шығар, дұрыс түсінбегенде. Біз дос болуға басқалықпен еш қарсылығымыз жоқ. Біз ұрпаққа келгенде өзіміздің қыз өзімізде қалсын деп тұрып, өзіміздің елбасымыздың өзі қанша мемлекетпен бірге жұмыс жасауда, ол жерде тұрған мәселе жоқ. Бірақ отбасыға кептірілгенде, ұрпаққа кептірілгенде біз оған қатысы шығамыз. Және Динаға айтқым келеді, Дина айтып жатыр да, сен не көріп тастадың өмірден деп. Жастарың 80-ге келсе де, 100-ге келсе де өмірден көрерлерің әлі алда болады да. Және сен айтасың, өзінен 20 жас үлкенге тиді, тұрмысқа шықты. Жасына мәселесіне көз жұмасылайық, бірақ ол өзіміздің қазақ жігітке шықты. 20 жас, 30 жас үлкенге шықса да. Сол жағын ғана ескерек, қалғанда ешқандай менің қарсылығым жоқ ұлтқа. Аша ханым, сіздер ойлабайсыздар, қазір Дина.
бір минут. Өздеріңіз ойлаңыздаршы, мысалға Геннадий Головкин, Денис Тен, олардың ұлттары өзге, е? Қазақ емес. Бірақ Қазақстанда өсті, қазақтардың арасында өсті, беш бармақ жеп өсті, салт дәстүрлерді көріп өсті. Олардың түсінігі жан дүниесі қазақи менталитетте. Және де ертең жартандаған кезде ол беш бармақ жегісі келеді, салт дәстүрді сақтағысы келеді. Және де кімді таңдау керек жар ретінде, қалай ойлайсыздар? Аша ханым жаңағы Наргизға жауап берісілейінші, иә? Мен... Ол ұрысты жалғастырмай қояқшы, өтініш. Екеуіңіздің арасында қалған мәселе ғой, енді бұл жерде үлкен ұлт мәселесі бар. Және де Геннадий Головкин жеңіске жеткен кезде барлығымыз қуанамыз. Қайсымыз хат жазып едік, иә? Геннадийдің жарына. Ол да қазақ болсаңыздар. Иә, неге сен Геннадийге тұрмысқа шықтың? Жақында ғана мысалы үшінші баласы дүниеге келді. Қайсымыз соған масқара дедік? Бәріміз қуандық қой. Геннадий Головкиннің үшінші ұлы туылыпты, сүйінші дегендей хабар тараттық барлығымыз. Геннадийдің де қанында кәріс қаны бар. Оны білсеңіздер. Әйелі орыс па? Жоқ, орыс емес. Орыс. Жоқ, орыс емес, метис. Қазақ па? Метис деп шықтың. Рас қой енді. Метис қой. Мен сіз бізге, мен қазір былай түсініп отырмын. Дұрыс шақтарды көп қой. Бірден анда алас бұтып бір қызды ұстатып беріп жатқандай болмаңдар деген сияқты. Мынандай да бізде батырлар бар. Мына осындай Қазақстанның атын шығарып жатқандар да бар деп атсыз қой. Дұрыс, ол спорт. Сенікі дұрыс, бауыржан, мен дұрыс емес деп жатқан жоқпын. Сенікін бағанадан бері қолдап отырмын. Қашан? Сенікі қашан 100% дұрыс болады, иә? Сен осы қалаулымда жарты жыл отырмай, келесі келген үміткеріңді осы қазақтың қызы ешқайда кетпесінші, мен де қалсыншы деп. Бірінші қадам жасасаң, сол кезде сенікі 100% дұрыс болады, батырлық болады. Екіншіден, басқа ұлт мынаны жейді, мынаны мен оны жемеймін, олар жейді дегендей айтпасаң, мақтаншақтық шақтық болмаса, иә, мүмкін біздің жеп отырғандарымыз оларға кішкене таңсық көрінетін шығар, иә, олар неге жейді оны дегендей. Сондықтан сен ойлауың мүмкін енді, мен дұрыс айтып отырмын деп, мен де қосыламын оған, себебі мен де оны түсінбеймін. Дегенменен сені көріп отырған халық, мені көріп отырған халық қазір кәрістер ананы жейді, мынаны жейді деген сайын сені мақтамайды. Мен танулары бөлек, оқа барсаң деп қыздарды қорқытты жөндегі бір менің бір айта салғаным ғой. Кешім сұрайын. Кешім сұрайын. Сөйтіп жаңа әпшеме. Жақын арада біз менің стилистім Айжан Бегасылмен бірге киноға бардық. Бизнес по-казахски деген киноға. Сол жерде көрсетілетті жаңағы. Біздің қазақтар бір елде, ұмытып қалдым, Африка елінде. Бізге аттың, яғни, ненің әкелесіздер ме? Кәдімгідей соғымды етті дегенде, сіздер атты жейсіздер ма? Деп аналар жаланып кетеді кәдімгідей. Себебі олар үшін ол таңсық нәрсе, олар жемейді оны себебі. Сондықтан әр ұлттың өзіндік ерекшелігі бар. Оны бағалай білу керек деп ойлаймын. Бізде жемейміз, анан жемейміз, олар бізге бетеді, содан кейін енді әр, бірақ та олар деп тәтті ретінде жейді. Біздер де мысалға тәтті ретінде кәдімгідей жанымыз шығып сондайды жейміз дегенде. Сен Англияға барып айтсаң, мысалға мен қазы жейін десе, excuse me дейді онда саған, не дейсіздер дегенде. Және оларда қазы, ол жерде қазы жесең, түрмеден бірақ шығасың. Білесің бе оны? Ондай да бар. Сонымен сол деп жауа салайық, бұл мәселені жалғастыра беруге болады дегенменен. Біз өзіміздің бағдарламамызға көрсек, бағдарламамыздың бағытына көрсек, бағдарламамыздың бағыты негізінде екі адамды бір бүтін қылдыру, махаббатқа жеткізу, таныстыру дегендей ғой. Сондықтан біз бағдарламамызды жалғастырып, таныстықты жалғастырайық және ағыланды ортаға жайғастырайық.